шала бауыздалған ақ ешкі. 90 жылдың жазы Менің алты жасқа қараған шағым Серлік таудың бауырындағы бөрінің боғындай шашыраған азғана ауыл. Жұт-жұтан, жағда енді оң алып келе жатқан кез. ауыл балалардың дзесіндегі екі құйрығында бір жама олы шағы ешкімде ол кезде қазіргідей олар шу болып талқылап жататын мектеп формасы болмайтында аналарымыз үнеммен пісірген аз ғана бидай ұнының тезек асты қармасымен түлкі құрсақ жортатын едік әр үйдің қорасында он шақты ешкісі бірді екілі бұзаулы сиыры ғана болушы Сорамын Сорамын шөп баспаған тар заманның елесінен үрей буған үлкендер жағы барынша тартып шып, аса үлкен қанағатпен ғомыр кешіп жататығын. ал менің бала санам өзінен өзі аяған осы үнемшілдікті түсіне алмай кектенетін қуанған әже өзінің ет жерігін басу үшін жаңа туған сиырдың шуын қуырып жеген жылдарын апама сыбырлап айтып отыратынды бұл кісі байдың бәйбішесі болғандықтан қытай жерінде жүргізілген 1966-1976 жылдар аралығындағы мәдениет төңкерісі кезінде көрмеген қорлығы жоқ жаны сірі кейуана еді кірсіз Әппақ кимешек шылауышы мен әжімсіз ақ мрамордай жүзінен күн сәулесі төгіліп тұратын жылдар жүзіне өрнек сала алмаған мен көрген жалғыз адам осы Топты ортада оның кешіккен қарттығы туралы сөз болмағанда менің айғыз әжімім жүзімде емес жүрегімде дейтін көрінет. Ет жегім келетін күнбатар тұстағы жартасты қаратаудың ар жағында қандай қалам бар екенін көргім келетін ет менің түсіме кіре бастады алдымдағы көжі көлмек су етінді шығарды ешкі ол ет қой ендеше неге соймайды екен ақыры бір күні шай үстінде ішінде сонша уақытсыздап келген шиқан жарылды дейсің алдымдағы шайды төн көріп аяқ асты топырақ еденге шалқамнан түсіп сазырайып жатып алдым шешем шыж пыж оттағы көсеуге жүгірді әкем жарықтық бала адам еді ал жігітім не қалайсың ешкі сойып бересің Нешеу? Біреуін ғана. Ет жегін келді ме? Yeah. Жақсы деді әкем. Жүр. Әкеме әлесіп сыртқа шықтым. Әкем мал бауыздамайтын жан ет. Өзінің айтыуынша, қолым жұмсақ, малдың жаны шығып бермейді, ұзақ қиналат дейті Бұл тұрысымыз мал бауыздап беретін, адамыз деп тұрған сәтіміз екен сезіп тұрым. Әлден уақытта бізден бір ауыл молласының ұлы таңныр құманын көтіріп үйінен шыға келді көзім жайнап кетті әкем айғай салды Әй, таңнұр бір ешкі бауыздап бере Иә. таңыры бар болғыр құманын жер тамның терезе алдына қойды да біздің үйге бұрыла берген сол еді қора жақтан қалды. айай ен солаймыз деп жүрміз ғой деп міңгір қақты әкем қас қаққанша етжеңді адуын молда оқты көзін бізден алмастан екі аттап жанымызға жетіп келсін жүр қайсы ешкіп шаққа тіленіп тұрған аласа жер тамды айналып өтіп қораға кірдік анау лақтамаған қысырақ ешкі молдеке алып шық бері әкем ақ ешкіні бақ еткізіп артқы сирағынан ұстады далаға сүйреп шығарды үйіңе келген қандай қонақ мына ұлдың келіпті Әй азамат, азамат болғаны сол бұның. Енді бұл істе, сен ешкі пақырды шық. Мұнау азамат ол аяғын байласын. Сосын сен өзің бауыздайсың. Себебі сен мұсылмансың одан бұрын әкесің. Ал әке, олға өнігі болу керек. Өзінің адаласын алалдап, бауыздап, жей алмайтын әкеден олға не өнігі. Әй, келін, деді. Анандайдан бізді сырттай бақылап тұрған анама қарап. Келін, сен маған бір орындық мыналарға легенмен құман келіп бергін. Анам аңтарылған әкелі балалы бізге қарап Мен лезде өз қылығыма өзім өкіне бастадым батып бара жатқан күннің көзін көлегейлеген қызыл шарбы бұлттар менің кесірімнен қызыл қанға боялғандай жанарында жасыл сәуле ойнаған ақ ешкі сақалы желмен желбіреп мені қарғап тұрғандай бойым тітіркеніп кетті әкем сыбыр байла алдымдағы сиырдың жапасына былғанған құлаш шарым қарала ала ақ ешкінің аяғын байлаған қырын тұрып қыынтұрыппыағын сүт алып жанымызға келді Молласы бар болғыр отырған орында қаққан қазықтай міз бағар емес алып жартастың сынығындай мелшиіп қалыпты өмірінің жиырма жылын қытайдың тас түрмесінде раздан Омарғаз айтан сынды ұлдармен бірге өткерген сабазың ділі қатты сөзі ашты олық сет. долы түз тағысындай, тас орындықтың талайын тоздырған көк жал. Бүгін ауыл бетіне самал боп сипақтатпай болынды. Бетін сенде жазық бізде азы жоқ дегендей болды Әкем, әкем жарықтық еңкейе берді мен көзімді жұмдым бақ еткен дауыспен бірге Кет, кетті, кетті ойбай деген дауыстар жарысып шығып жатты молдкең орындығынан аударылып түсті шала бауыздалған ақ ешкі қою қараңғылыққа сіңіп уақ, егісі орылған дала топырақ. Қанызы жоқ, ба тоаққіі жо жоқ, еімжоқ одан кейіні іздеу айыптау өз алдына бір әңгіменің жүгі болар ақ ешкіні ертесі ауыл сыртында қансырап жатқан жерінен сиырын өріске айдаған шәмши шал тауып келді. Құлағындағы еннен таныпты біздің үйдің мал екенін. содан бер бақандай отыз екі жыл өтіпті өзіме бейтаныс болған күнбат өлкеде өмірім өтіп жатыр ұлына ешкі сойып берем деп күлкіге қалған әке моласы сол алыс алтайдың құшағында мәңгілікке тыныстапты бір уыс топырақ салуға да жарамадым бұл күндер мен де әке болдым бұл күндері ешкіні суретінен ғана білетін олдарым алдыма ет сұрап келген емес